Төтенше жағдай кезінде алғы шепте жұмыс атқаратын негізгі үш саланы айтсақ, соның бірі полиция. Дәрігерлер індетпен күресіп адам өмірін арашалауға тырысса, журналистер оқиға орнынан шынайы ақпарат таратуға талпынады. Ал полиция қоғамдық тәртіпті бақылап, карантин режимінің сақталуын қадағалайды. Әйтсе де ережеге бағынбай жататындар да бар. Келесі сюжетке назар аударайық. Жадыраған көктем келісімен еліміздің бар өңіріне коронавирус індеті кенінен етек жайды. Бұл ретте жергілікті тұрғындар үйден шықпауға, барынша сақтық шараларын қолданып, оқшалануға тиіс. Бұл кеселдің алдын кесу үшін шаһарымыздағы полиция қызметкерлері тәулік бойы екі ауысыммен күшейтілген режимде қызмет етіп жатыр. Тәртіп сақшылары планшетпен жабдықталып, адам туралы деректі жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы тексереді. Мобильдік блокпостарда істейміз, көліктерді тоқтатып, сергек патруль деген бізде планшет бойынша тексереміз. Анықтама қағазы болмаса, әлде сергек базада бізде болмаса, онда 476 бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылық хаттамасы салынады. 15 тәулікке арест, немесе 10 есептік көрсеткіш. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерінің планшетінде сергек блок бекет қосымшасы жүктелген. Құрылғы арқылы ел тұрғындарының қалаға кіріп шығуы үшін рұқсат қағазы тексеріледі. Сонымен қатар қала ішінде сергек патруль жүйесі енгізілді. Ол арқылы шаһар ішіндегі көліктер мен жаяу жүргіншілер қозғалысы айқындалады. Поину надо будет проверить по базе сергек. Имеете разрешение на передвижение? Да, там этот, на сайте проверял, да? Там одобрено деды. Только этот, меня первый раз вот остановили, а с планшета так. Я смотрите, сейчас будем проверять по базе вас, Сергей. Вводим сейчас и им. Все, вам проход разрешен. Бүгінгі күнге дейін сергек патруль базасына 20 мың автоколик пен 116 мың тұрғын тіркелген. Қала ішінде жұмыс орнынан берілген анықтаманы өз қажеттілігі үшін қолданып жүрген жандар саны тыйылмай тұр. Не буду озвучить, где он работает. Айыпталушының қай жерде жұмыс істейтінін айтпай-ақ қояйын. Анықтаманы жұмыстан тыс қолданып жүрген. Жұмыс уақыттан кейін көлігімен таксиге шыққан. Қазіргі уақытта айыпталушы ұсталды, ескерту берілді. Және осындай жағдайлар көп. Сонымен қатар шаһар көшелерінде сары түспен бойылған жолақтар пайда болды. Жаңа жол белгілері көліктерді тоқтатады, ал зауыт жұмысшылары мен мекеме қызметкерлерін тасымалдайтын көліктерге сары жолақтан қауіп жоқ. По окончании карантина разметка будет демонтирована на участках, где... Карантин аяқталғаннан соң жол белгілері қалады. Тек тұрақ орналасқан орындарғана қайта қаралады. Осылайша жолдарымыздың сапасы артпақ. Ал бұл белгілерді елемеген жандарға 3 айлық есепті көрсеткішке дейінгі айыппұл қарастырылған. Бүгінгі күнде автотұраққа карантин режимін бұзған 279 көлік айып тұраққа қойылса, 202 жаяу жүргінші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Мөлдір Сағидолла, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.